Қайырлы кеш, Любовь. Армыз қазақ елі. Біздің де айтарымыз бар. Жібек жол арнасы қосулы болсын. Әрқайсына рет-ретімен тоқталамыз. Мемлекет басшысы сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің төрағасын қабылдады. Асхат Жұмағали президентке биылғы 10 айда атқарылған жұмыстың нәтижесі жөнінде баяндады. Сонымен осы уақыт ішінде елімізде жемқорлыққа қатысты 1500-ге жуық қылмыс тіркеліп, 1100-ден астам адамның ісі әшкереленді. Оның 158-і түрлі деңгейдегі басшылар. Сотқа 1000-нан астам іс жолданып, 282 миллиард теңге шығын өтелді. Сонымен қатар агенттік төрағасы 2022 жылдан бері бюджетке және квазимемлекеттік сектор субъектілеріне құны шамамен 857 миллиард теңге болатын мүлік активтерімен қаржы қайтарылған айтты. Қасым Жомарт Тоқаев жемқорлыққа қарсы іс-қимылда және алдын алу шараларын күшейтуге бағытталған жүйелі жұмыста жалғастыру жөнінде бірқатар тапсырма берді. Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаевтың шақыруымен 9 қараша күні Ресей Федерациясының президенті Владимир Путин Астанаға ресми сапармен келеді. Екі ел басшылары келіссөз жүргізіп, стратегиялық серіктестіктің өзекті мәселелерін талқылайды деп жоспарланған. Бұдан бөлек президенттер Қостанайда өтетін Қазақстан мен Ресейдің өңіраралық ынтымақтастық форумына бейне байланыс режимінде қатысады. Елімізде алғаш рет қазақстандықтар аудан мен облыстық маңызы бар қалалардың әкімдерін сайлады. Яғни халық көңілі түскен кандидатқа дауыс беруге мүмкіндік алды. Сонымен саяси науқанда 1600-дей сайлау комиссиясы жұмыс істеді. Бұлар 17 облыстық, 3 қалалық, 42 аудандық және 1500-ге жуық учаскелік сайлау комиссиясы. Саяси додаға 125 үміткер түсті, сайлаушылардың 63%-ға жуығы дауыс беріпті. Сайланған әкімдердің орташа жасы 46. Дауыс беру күні байқауда кандидаттардың сенім білдірген адамдары, байқаушылар және бұқаралық ақпарат құралдары өкілдері жүзеге асырды. Барлығы 8500-ға жуық азамат. Қазақстанда өткен аудан әкімдерін сайлау Орталық Азия аймағындағы алғашқы осындай саяси тәжірибе. Президент Қасым Жомарт Тоқаевтың саяси реформалары өңірдегі саяси жаңғырту ісінің жаңа бағыттарын айқындауда. Мемлекеттік кеңесші Ерлан Қарин саяси науқанға қатысты осылай деп жазды. Ол 7 партияның барлығы өз үміткерін ұсынғанын, олардың арасында экономист, заңгер, оқытушы, инженер, ауыл шаруашылығы және басқа да саланың мамандары бар екенін атап өтті. Еліміздің барлық аймағында сайлау учаскелері таңғы 8-ден кешкі 8-ге дейін жұмыс істеді. Саяси науқанның барысын байқаушылармен қатар өңірлердегі әріптестерін де бақылаған еді. Сюжеттерге зер салайық. Қызылорда облысы бойынша Сырдария және Шиел аудандарының әкімдері сайланды. Қос ауданда 72000-ден астам сайлаушы тіркелген. Оның 53866-сы өз таңдауын жасады. Орталық сайлау комиссиясының мәліметінше Сырдария ауданында кандидаттар ішінен Берік Сәрменбаев басым дауыспен жеңіске жетті. Ал Шиел ауданы бойынша 3 үміткердің ішінен кандидат Нұржан Ахатов көп дауыс жинады. Айта кетейік, үміткерлердің екеуі де бұған дейін сол аудандардың тізгінін ұстаған. Бұл сайлаудың өте маңызы зор. Өткені бұл сайлау елімізде ел президентінің бастамасымен жүргізіп жатқан саяси реформаның жалғасы болып табылады. Біздің облысымыз бойынша Сырдария және Шиел аудандарында сайлау өтті. Сайлаушылар тізіміне 72503 азаматтың тізімге енгізілді. Түркістан облысында 4 ауданның әкімі сайланды. Шардар ауданында бұған дейін мәслихат төрағасы қызметін атқарған депутат көпшілік дауысқа ие болды. Созақ және Мақтарал аудандарында сайлаушылар осыған дейін әкім қызметін атқарып келген 2 кандидатқа қолдау білдірген. Жалпы 180000-ден аса тұрғын дауыс беру құқығына ие болды. 185 сайлау учаскесі жұмыс істеп, онда үкіметтік емес ұйымдардан келген тәуелсіз байқаушылар мен кандидаттардың сенімді өкілдері бақылау жүргізді. Сондай-ақ бақ өкілдерінен 6 өкіл барлығы 1100 байқаушы осы жолға саяси науқанда тиісті заңнаманың шегінде аясында байқаушы ретінде қатысып бақылады. Жалпы дауыс беруге қатысты және дауыс беруді ұйымдастыруға қатысты қандай да бір арыз шағымдар, даудамайлар орын алған жоқ.
Ал Маңғыстау облысында 47 жастағы мемлекеттік қызметші Бейнеу ауданының әкімі болып сайланды. Лауазымды қызметке 3 азамат үміткер ретінде тіркелген. Сайлау қорытындысы бойынша кандидат Рахымжан Шалбаев 8556 дауыс жинап жеңіске жетті. Ол бұған дейін аудан әкімі орынбасары қызметін атқарған. Бейнеу Ақтаудан ең шалғай орналасқан аудан. Елді мекенде тұратын 40000-нан аса адам сайлаушылар тізіміне қосылған. Соның 12000-ға жуығы кеше өз таңдауын жасады. Жалпы сайлау күні ауданда 30 сайлау учаскесі жұмыс істеді. Алтынбек Әмит аймақ тілшілерінің көмегімен Жібек жолы. Аудан әкімдерінің сайлауын өткізу туралы 2021 жылы Қазақстан халқына жолдауында айтқан, бұл сайлау еліміздің саяси өміріне қаншалықты әсер етті. Пилоттық режимнен асып, мұндай науқандарды тұрақты түрде өткізуге біз дайынбыз ба? Осы және өзге де сұрақтарды сенат депутаты Амангелді Толамисовпен талқылап көрмекпіз. Амангелді Ғабдылкәрімұлы, биыл елімізде алғаш рет қазақстандықтар аудан мен облыстық маңызы бар қала әкімдерін сайлауға мүмкіндік алды. Саяси науқан енді пилоттық режимде өтті, мұны жақсы білеміз. Енді біз аудан әкімдерін тікелей сайлауға дайынбыз ба? Алдағы уақытта бұйырса, енді бұл сайлау енді нені өзгертеді деп ойлайсыз? Алдағы уақытта қандай жаңашылдықтар әкелуі мүмкін? Рахмет. Жалпы сайлау дегеннің өзі бұл қоғамды демократияландыру жолындағы ең бір негізгі институттардың бірі. Яғни сайлау арқылы біз қоғамда мынау конституциямызда бекітілген демократиялық құқықтық зайырлы мемлекет принциптерін жүзеге асыру үшін осы жаңағы халықтың конституциялық құқықтарын, яғни сайлауға тікелей қатысу мүмкіндіктерін, барлығын конституциялық яғни құқықтарын тікелей жүзеге асыруға бұл үлкен әсерін тигізеді. Енді дайындығына байланысты келетін болсақ, жалпы енді өзіңіздеріңіз білесіздер, 2021 жылғы мемлекет басшысы сайлау жолдауында жаңағы жалпы мынау саяси үлкен реформаларға бағдар бұрып, мынау ауыл округтері, кенттерді әкімдерін сайлауға байланысты жаңағы алғашқы қадамдар басталды. Міне 2 жылдың көлемінде қазір 4-тен 3 ауыл әкімдері жаңағы тікелей сайлаудан өтті. Бұлар да жаңағы қазіргі енді осы жолғы пилоттық жоба енді келесі кезең, яғни аудан және облыстық маңызы бар қалалардың әкімдерін сайлау басталып жатыр. Ал енді бұның тиімділігінің жаңағы қаншалықты жаңағы сайланған әкімдердің жаңағы біліктілігі, олардың жаңағы осы сайланған әкімдердің жұмысына байланысты мәселе енді бұл алдағы уақытта баға беріледі. Себебі енді сайланғаннан кейін олардың жұмыстарына, жалпы атқарған еңбектеріне, осы жаңағы сайланған әкімдердің тиімділігін көру енді бұл жаңағы алдағы уақыттың еншісінде. Амангелді Ғабдылкәрімұлы, тиімділік нәтиже деп жатсыз. Ешқандай да нәтиже болмаса, тиімділік болмаса, әкім отыра бере ме өз орнында? Жоқ, енді бұған байланысты жаңағы тетіктерде келтірілген, яғни егер әкімдер сайланғаннан кейін өздерінің жұмысын тиімді орындамаса, қандай да бір жаңағы халықтың наразылығын тудырса, жаңағы халықтың атынан жергілікті мәслихаттардың бір бөлігі жаңағы наразылық білдіріп, оны жоғарғы әкімге ұсыныс беріп, ол әкімді алып тастауға және құқығы бар. Жақсы, келесі сауалға көшейікші, Амангелді мырза. Мынау енді орталық сайлау комиссиясы дауыс беру құқығы бар сайлаушылардың 63% өз таңдауын жасады деген ақпарат таратты. Мына сызбаға назар аударсақ, енді 63%-ке жетер-жетпес 125 кандидат тіркелген екен. Бюллетендерге аты жөндері енгізілген кандидаттардың саны 125. Міне енді 63%, сіздің ойыңызша бұл аз ба, көп пе? Қалай ойлайсыз? Енді жалпы негізгі шекті бағамы 50% дан асса, жаңағы ол сайлау өтті деген жаңағы деп статус алады. Яғни сайлаудың өту үшін сайлаушылардың 50% келіп дауыс беру керек. Соған қараған кезде енді 60% ол мысалы шетелдік тәжірибелерді көретін болсаң, шетелдік сайлауларда да президенттік сайлаулардың өздерінде де жаңағы сайлаушылардың келуінің жаман емес. Жақсы. Аха, мынау енді сайлауға 125 кандидат қатысты дедік қой. Өзіңіз де түзеп кеттіңіз, әу баста тіркелгендер саны 164 дедіңіз. Енді әр ауданда шамамен әкім болуға 3 адам өзінің кандидатурасын ұсынған жаңағы. Енді 3 адам, 3 кандидат, бір орынға 3 кандидат. Аз ба, көп пе, қалай ойлайсыз?
Әрине, ол кейбір аудандарда мысалы екі ғана кандидат болған. Ал мысалы Кербұлақ ауданында 6 кандидат. Яғни бұл жаңағы негізі 3-те ол жаман көрсеткіш емес, бірақ әрине одан да көп болғаны ол бәсекелестікті одан арды арттырады. Яғни бұл енді алғашқы пилоттық жоба болғаннан кейін мен ойлаймын енді жаңағы осы жаңағы сайлауға қатысушылар мысалы 1-2 бағыт бойынша кандидаттар ұсынылды ғой. Ол бірінші жаңағы партиялар ұсынды, екінші өзін өзі ұсыну. Сондықтан мысалы алғаш тіркелген кезде тіркелуге келген ұсыныстар көп болғанымен, бірақ белгілі бір жағдайларға, яғни мынау өзін өзі ұсынғандар мысалы сол сайлау округіндегі сайлаушылардың 1% қолын жинау керек болған. Мысалы, осы құжаттарды уақытылы өткізе алмай қалуына байланысты, немесе өздерінің кейбір жаңағы талаптарға сай келмеуіне байланысты ол кандидаттардың жаңағы тізімге кірмей қалды, яғни тіркелмеді. Сондықтан жаңағы өз-өзін ұсынушылардың саны көп болды, бірақ мынау бірінші сайлау болғаннан кейін мүмкін жаңағы халықтың әлі толық мүмкін ақпараттанбағаны, немесе соған бір уақытылы көңіл бөлмегеннен ба жаңағы көбінің жаңағы кандидатурасы тіркелмей қалды. Бірақ болашақта бұл әлі де өседі деген біз сенімдеміз. Жақсы, соңғы сауал, енді ауыл аудан әкімдерін сайладық бұйырса, енді осы республикалық маңызы бар қалалар, осы жерлердегі сайлауға біз дайынбыз ба? Алдағы уақытта облыс әкімдерін дәл осы форматта сайласақ, біз осыған дайынбыз ба? Дайын болса қашан өткізілуі мүмкін? Енді бұған әлі дайынбыз деп нақты айтты мен жаңағы оған жауап бере алмаймын. Себебі жаңағы қазір біз ауылды өткіздік, аудан әкімдерін жалпы, бірақ бұл осы сатыға біз келе жатырмыз. Себебі мемлекеттің басшысының өзі президентте тікелей халықтың сайлауымен сайланады. Ең төменгі аудан, ауылдық округ, кенттер сайланады. Қазір міне аудандар мен облыстық деңгейдегі қалаларды бастадық. Енді келесі кезекте облыс әкімдері мен республикалық деңгейдегі қалаларды сайлауға біз келетінімізге мен сенімдімін. Ол болады болашақта. Бірақ енді нақты ол шешімді әрине тек қана жаңағы осы саяси жағдайлардың барлығын саралап оны мемлекет басшысы иә таңдау болса бізге де жақсы, ол керемет емес пе? Әрине, бұл мысалы шетелдік тәжірибелерге сүйенсек, шынымен де мынау тікелей сайланған әкімдердің халық алдындағы жауапкершілігі жаңағы әлдеқайда жоғары болады. Және де халықтың осы сайлау арқылы осы саяси науқанға қатысу, демократияны дамытудың барлығы осы жаңағы мынау халық үнін еститін үкімет тұжырымдамасының барлығы осы тікелей сайлаулар арқылы жүзеге асады. Сондықтан бұлдың да ауылы алыс емес деп ойлаймын. Амангелді Ғабдылкәрімұлы, пікіріңізді естідік. Позицияңызға көп көп рахмет айтамыз. Уақыт бөліп сұхбат беруге келіскеніңізге тағы да алғыс айтамыз. Енді қазақстандықтар электр энергиясын жеткізуші компанияны таңдай алады. Ол үшін жеке тұлғалар мен мердігер компанияларға арналған цифрлық кабинет ашылады. Онда электр қуатын жеткізушілердің тізімі жасақталады. Тұтынушының көңілінен қайсысы шығады, соның қызметіне жүгіне алады. Ескере кететін дүние, тізім мекен жайға негізделіп жасалады. Бұл өз кезегінде энергия көзін тасымалдаушы компаниялар арасында бәсекелестікті арттырып, саланың жақсаруына ықпал етеді. Пилоттық жоба келесі жылдың 1-90-да Астана қаласынан бастау алады. Елордада мұндай 20 компания бар. 24-ші жылға пландастырған графигіміз бар, пилотный режим бар. Пилотный этапты өткеннен кейін біз оны масштабтаймыз. 24-25-ші жылы толық біту керек. Жасанды интеллект мәжіліс депутаттарының жұмысына да жетті. Аграрлық мәселелер жөніндегі комитет отырысында Айдарбек Қожаназаров баяндамасын жаңа жүйенің көмегімен жасаған. Тақырып ветеринария мен фитосанитария салаларындағы өзекті проблемалар. Жиынға қатысушылар бұл бағыттағы реформаларды қайта қарау ұсынады. Себебі түрлі мал ауруларының өршуіне байланысты ет өнімдерін экспорттау деңгейі төмендеп барады. Мұндай түйткілді мәселелердің алдын алу үшін ветеринария саласына түбегейлі өзгерту енгізу керек, дейді мәжіліс депутаттары. Содан кейін мына вакциналар туралы өте көп мәселелер қозғалады. Кейбір вакциналар жұмыс істемейді. Шетелден көп вакциналар сатып аламыз. Өзімізде шығарған вакциналар неге пайдаланбаймыз? Сондай сұрақ туғызып отыр.
Енді егер заңға өзгерістер енгізу керек болса, біз мәжілісте оны ветеринария туралы заңға кіргізуге дайынбыз. Соңғы 4-5 жылда Қазақстанға сырттан тасымалданатын жеміс-жидектер арқылы көптеген аурулар ілесе келген. Бұл мал басының азаюынан бөлек экономикалық секторға да соққы болары сөзсіз дейді депутаттар. Мәселен, 2020 жылы елде құс тұмауының өршуіне байланысты Қытай ет өнімдерін экспорттауға шектеулер қойған. Енді қытайлық сарапшылар аталмыш шектеулерді жою үшін Қазақстанға арнайы келіп аудит жүргізбек. Не үшін шектеу қойғанда бізде мысалға өздеріңізге мәлім 20 жылы бізде мына құс ауруы бойынша, құс тұмауы бойынша жаңағы мына солтүстік аумақтарда жаппай қырылу болған. Сол мәселе сонша шектеу қойған бізде мына тауық өнімдерін шығару бойынша және де мына Қарағанды облысында мына ящер пайда болған кезде сол бойынша шектеулер қойылған болады. Қазақстан қарулы күштеріндегі отандық өнеркәсіп өнімдерінің үлесі 50%-дан асады. Алда импорттық өнімдерге тәуелділікті төмендету міндет тұр. Президент биылғы жолдауында әскерімізді жоғары дәлдіктегі қару-жарақтармен қамтамасыз ету мақсатын қойған еді. Оған өндірістің әлеуеті қаншалықты жетеді? Қазір қауқарымыз қандай? Әріптесім Асылбек Тойбек зерттеп көрді. Жау жоқ деме жар астында жан жақтағы жанжалдар қаруланған елдің қор болмайтынын көрсетіп отыр. Мемлекет тірегі мықты әскер, армияның айбынды болуы адамға ғана емес, техникаға да тікелей байланысты. Сондықтан президент әскеріміздің әлеуетін көтеру үшін алдымен қорғаныс өнеркәсіп кешенін нығайтып алуды міндеттеді. Бұл салаға жауапты министрлік өкілдерінің сөзінше бірқатар жобалар жүзеге асырыла бастаған. Оның ішінде бронды техника, ұшқышсыз басқарылатын ұшу аппараттары, қазіргі заманғы атыс қарулары өндірісі бар. Қазіргі уақытта министрлік көп деген перспективалы жобаларды іске асыруды пысықтауда. Біріншіден, жөндеуді игеру саласында әскери көліктік авиация ұшақтары, зениттік зымыран кешендері, авиациялық зымырандар, тікұшақтар. Екіншіден, жаңғырту саласында майдандық авиация ұшақтары, әуе қорғаныс құралдары, бұрынды техника, әскери техникасы, әскери теңіз техникасы. Қазір Қазақстанда әскери техникалар мен жабдықтар шығаратын 47 кәсіпорын жұмыс істейді. Оның 32-сі жеке меншік. Былтыр олар 200 миллиард теңгеге жуық өнім шығарған. Оның ішінде Арлан, Намат, Барыс атты брондалған көліктер бар. Отандық әскери өндірістің мақтанышы мына тұрған Арлан техникасы. Бұл сағатына 100 шақырымды еңсереді, салмағы 16 тонна. Жеке құрамды тасымалдауға және қарсыласқа қарсы шабуыл кезінде қолданылады. Қазақ жауынгерлері қару-жарақ заману техникамен қамтамасыз етілген біздейді. Астана іргесіндегі әскери бөлімдердің бірінде мына тізіліп тұрған техникалар кез келген қауіпке төтіп бере алады. Климаттық жағдайларға бейімделген, алайда техникалардың басым бөлігі өзге елдің өнімі. Біздің әскери бөлім қару-жарақпен және техникамен 100% қамтамасыз етілген. Өздеріңіз көріп тұрғандай Арлан, Кобра, БТР және де басқа да бұл ғана тек қана бір бөлігі. Яғни шабуылдаушы біздің батальондар негізгі техникалар жабдықталған болса, алдарыңызда көрсетілген осы техникалармен толық 100% 100%-да жабдықталған. Бұл кәсіпорын авиация саласына арналған тікұшақтар құрастырады. Зауыт ішкі және сыртқы нарыққа арнап жылына 10-12 тікұшақ жинайды. Өндіріс орнының негізгі тұтынушылары қорғаныс министрлігі, денсаулық сақтау және төтенше жағдайлар мекемелері. Вертолет, который у нас вот самая последняя модификация. Мынау соңғы үлгідегі D3 тікұшағы. Бұл Қазақстандағы жалғыз тікұшақ. Біздің техникамыздың ерекшелігі адамдарды тасымалдауға, түрлі жағдайда құтқару жұмыстарында қолдануға арналған. 10 жылда жеткен жетістігіміз көп. Алда өндіріс қуатын арттырмақшымыз. Біздегі қорғаныс өнеркәсібіндегі мәселе жобаларды жүзеге асыру үшін жеңілдетілген қаржыландыру тетіктері жоқ. Екінші деңгейлі банктер арқылы қаражат берілмейді. Сондықтан арнаулы қорғаныс өнеркәсіп кешенін дамыту қоры құрылады. Ол арқылы кәсіпорындарға ғылыми зерттеу жұмыстарына тікелей қаржылық қолдау көрсетіледі. Асылбек Тойбек, Дәурен Рахым, Жібек жолы. Ел аузындағы жаңалықтардан. Қазір Газа сектор аймағында 76 Қазақстан азаматы бар. Отбасы мүшелерімен қоса есептегенде олардың саны 161 адам. Бұл туралы Сыртқы істер министрлігінің ресми өкілі Айбек Смадияров мәлімдеді. Оның айтуынша, отандастарымызды елге жеткізудің бар мүмкіндігі қаралып жатыр. Шетелдік азаматтардың отбасы мүшелерінің шығуына байланысты Мысыр тарапынан және Израиль тарапынан да белгілі бір талаптар бар. Осыған орай біздің кейбір азаматтарымыз отбасы мүшелерін алып кету мүмкіндігі болмағандықтан Газа секторынан кетуге дайын емес.
Biz Kazakstan azamattarının evakuasyalauın mümkündüğünçe tezirek jasau üçin barlık küş jügörümüzdü salıp jatırmız. Özge akbarat, экспортқа шығарылатын тауарларға салынатын салық көлемі артуы мүмкін. Мәжілістің қаржы комитеті бүгін жаңа заң жобасын таныстырды. Құжаттың мақсаты елден экспортқа шығатын тауарлардың нарықтық бағамен сатылуын және салықтың толық мөлшерде түсуін қадағалау. Заң жобасы 2008 жылы қабылданып, содан бері бірнеше өзгерістер енгізілген, оған экспорт көлемінің артуы себеп. Адекватно взыскивать суммы налогов. Аталған заң жобасында 5 концептуалды өзгеріс бар. Бірінші, нарықтағы бағаны қолдану иерархиясын жетілдіру. Қазіргі таңда трансферттік бағаны қадағалау кезінде 5 тәсіл қолданылады. Әр тәсілдің өзіндік қызмет түрлері бар. Мысалы, бірінші тәсілде тауар түріне, қызметі түріне сәйкесінше қараймыз. Екіншіден, концептуалды өзгеріс ол нақты диапазонды анықтау тетігін енгізу. Мұнда нарықтағы ең төменгі және ең жоғарғы баға бойынша анықталады. Маңғыстау жастарының құмай тазы өсіруге қызығушылығы жоғары. Олардың алды республикалық жарыстарда жүлделі орыннан көрініп те жүр. Дінмұхамед Бақтыбай құмай тазы бағуды қолға алған сондай сержігіттердің бірі. Күшік кезінен баққан 4 тазысы бүгінгі күнде түрлі деңгейдегі сайыстарда шашасына шаң жоқтырмай келеді. Оның мұраты қазақтың құмай тазысын әлемге дәріптеу. Айым Балтабайқызының сюжетін көрейік. Дінмұхамед Бақтыбай керемет атты мына тазын Ақтөбеден алдыртқан. Биыл алыс қашықтықтағы бірнеше сайыста төзімділігі мен жүйріктігін байқатқан. Шашақ құлақты қара тазы жақында болған аңшылықта шие бөрмен алысып аяғын жаралып алыпты. Дінмұхамедтің бұдан басқа тағы 3 үйі бар. Жарыстың алдында жалпы 1-2 ай шамасында дайындаймыз тазыларды. Тазылар. Жерлігін тартып, семіз тазына арқытатып, арқ тазын семіртіп дегендей бос жіберіп жүгіртеміз, дайындаймыз тренировка, яғни айтқанда 5 шақырым, 30 шақырымға дейін бара береді. Оның өзінің әртүрлі әдіс тәсілдері бар жүгірту. Бабына қарай, бағына қарай. Тазы ұстауға әуес маңғыстаулық жастар топ құрған. Жүйрік ит баптау тәсілдерін өзара бөлісіп тәжірибе алмасады. Ақтау тұрғыны Елдос Аязбай 2013 жылдан бері тазы өсіріп отыр. Кезекті жарыста көптеген тазының көкжал қасқырға бата алмағанын көріпті. Досы Дінмұхамедпен бірге баптаған иттер еш тайсалмастан бөрге шауып, иелері көптің алғысына бөленген. Таймас дейтін тағы итіміз бол. Барон құмай үшеуі түсті қасқырға. Одан кейін бізде таң қаласың ғой, біздікі онда қасқыр көрмеген дейді, шыны керек айтқанда ши өрі көргенмен қасқыр көрмеген заттар. Содан кейін біз түскен түспейді деп ойлаймыз ғой, енді бірінші жарыс барып тұрғаннан кейін сол кезде таң қалып мәз болып. Құмай баптайтындар оған кететін шығынды өздері көтереді. Әр итке айына кемі 30,000 теңге керек. Бұл қаржы тамақ дәрумен сатып алуға жұмсалады. Келешекте мемлекет тарапынан арнайы бағдарламаға қабылданып, Қазақтың тазы төбетін өсіру барлық өңірде үрдіс аларына сенеміз дейді жастар. Айым Балтабайқызы, Берік Сұлтанов, Жібек жолы, Ақтаудан. Я халқымыз жеті қазынаның бірі саналған құмай тазына бұрыннан қадірлеген. Бұл үрдіс әлі жалғасып келе жатқанын әріптесімнің сюжетінен де барлығымыз байқадық. Күні кеше мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев өнерімен төрткіл дүниені тәнті еткен Димаш Құдайбергенге тазының күшігін сыйлағанын да білеміз. Әнші оған ғарышкер деген ат қойыпты. Жалғастырайық. Шымкенттік оқушылар мектеп жанынан ашылған жылжайда сирек кездесетін жеміс жидек өсіріп отыр. Олар күтіп баптаумен қатар IT технологияларды қолданып, ғылыми жобаларды қатар алып келеді. Тіпті өсімдіктерді будандастыру арқылы жаңа сұрыптар шығармақ ниетте. Жалпы қазір қаладағы білім ошақтарында 16 жылжай бар екен, жылжай саны 16-ға дейін жетіпті. Нұрлыбек Қошқаров кішкентайынан түрлі ойыншықтар құрастырады. Бертін келе IT технологияға ден қойыпты. Ізденімпаз оқушы жылыжайдағы автоматтандырылған жүйені өзі меңгеріп алған. Кешенді желдетумен су бүрку тәсілі қалта телефон арқылы басқарылады. Заманауи мүмкіндіктер экзотикалық жеміс ағаштарын жерсіндіріп, ерекше күтімге алуға көмектеседі дейді оқушы. Бұл жерде технологияларды тиімді пайдаланып жатырмыз. Біз өзіміздің жұмысымыздың 50% қолмен істесек, қалғандарын технология арқылы істеп жатырмыз. Флора мен фаунаны автоматтандырылған жүйесін әлемнің әр бұрышынан басқарыламыз. Оқушылар жаратылыстану пәнін асыға күтеді. Себебі сабақ сыныпта емес, жылыжай кешенінде өтеді. Шәкірттер ұстаздарымен бірге көкөніс егіп, зертханалық талдау жұмыстарын жүргізеді. Өнімді селеудің жолдарын ізденіп, ғылыми жұмыстармен айналысады. Тіпті тропикалық жемістерді будандастыру арқылы жергілікті жерге бейімдеп өсіру жолдарын тауыпты.
Олардың құрылымы өте қызықтырады адамды. Сондықтан біз үнемі осы жерге келіп эксперименттер жасаймыз. Соның арқасында түрлі көгеністердің құрылымын, құрылысын білеміз. Оларда қандай дәрумендер бар екенін барлығын толықтай біле аламыз. Пирамида тәріздес жылыжай кешені үш аймаққа бөлінген. Тропикалық белдеуде цитрус жемістері мен мандариннен бастап, лавр, ананас және киви көшеттері жайқалып тұр. Мәңгілік жасыл ағаш маракуяда биыл гүл ашып, түйнек салыпты. Зерттей келе осы оқушылардың қызығушылығының арқасында, жаңағы пән мұғалімдерінің талабының арқасында осы будандастыру арқылы жаңа сорттарын шығаруға әрекет жасап жатыр. Қазір ғылыми жұмыстар жүріп жатыр. Селекциямен айналысады оқушыларымыз. Және осы көптеген тропикалық өсімдіктерді біз бейімдеуге қол жеткізіп, соны осы Қазақстан жерінде қалай өсіру керек екенін жолдарын таптық. Ізденімпаз оқушылар картоп пен жержаңғақ көшеттерінде топырақты емес, кәдімгі судың бетінде өсіріп жатыр. Қазір жылыжайда 800 түрлі өскін жайқалып тұр. Шәкірттер мен ұстаздар бірлесіп, 100-ге жуық ғылыми зерттеу жұмысын жүргізіпті. Үздік 5 жоба республикалық байқауда жүлделі орынға ие болған. Аслан Иса, Қанат Жүнісбеков, Жібек жолы, Шымкенттен. Ұлы Абайдың туындыларына арналған 12 композиция. Белгілі опера әншісі Шахим Ардан Әбілев жұртшылықты бірегей орындауымен тәнті етті. Ол өзінің моноопералық бағдарламасын ұзақ жылдар бойы дайындаған. Дарынды балаларға арналған инновациялық шығармашылық орталығында өткен музыкалық поэзиялық кешке Алматы қаласының педагогтері мен оқушылары қатысты. Қатарынан 12 композиция, алдымен өлеңдер, одан соң әндер, барлығы бір демде, тоқтаусыз. Концерт бойы сахна түрінде бір солист. Шахим Ардан Әбілев моноопера форматын кездейсоқ таңдаған жоқ. Айтуынша, Ұлы Абай шығармаларының драматургиясы мен терең мағынасын көрермендерге осылай ғана жеткізуге болады. Бір адамға сол Абайдың сөзінен бір жанына, жүрегіне, санасына бір қуат күш берсем, ол менің бақытым. Бұл енді 40 жыл бойы мен аңсап кеткен программа меді, моноопера. Шахим Ардан Әбілевтің шығармашылығы Қазақстанда ғана емес, шетелде де кеңінен танымал. Ол 500-ден астам ария, романс пен әннің авторы. Бұндай форматтағы концерт инновациялық шығармашылық орталығында алғаш рет өткізіліп отыр. Мақсат оқушылардың әдебиет пен ұлттық мәдениетке қызығушылығын арттыру, дейді ұйымдастырушылар. Абай Құнанбаев атамыздың шығармаларынан, бұлардың әрбір шығарма өлеңдерінде қаншама мән мағына жатыр, мына жастарға үлгі болатындай. Оны яғни әдеби кеш, өлең және де мына монолог ретінде халыққа жеткізу барысында өткізіп отырмыз. Айта кетсек, орталықта балаларды жан-жақты дамыту үшін барлық жағдай жасалған. Мұнда апта сайын 5000-ға жуық бала келеді. Айман Каймулдина, Жанель Нұрболатқызы, Жібек жолы. Алдағы күндері елімізде күн райы құбылмалы болады. Қазгидрометтің мәліметінше Ақмола, Ұлытау, Павлодар, Қараған және Ақтөбе облыстарын тұман басады. Ал Астана, Қызылорда, Түркістан және Жетісу аймақтарында екпіні секундына 20 метрге дейін жететін қатты жел соғады. Ал республиканың таулы аймақтарына қар түсуі мүмкін. Шығыста да ауа райы құбылып, қар жауады деген болжам бар. Кей жерлерде бұрқасын болады, сондықтан да мұқият болыңыздар. Бүгінге айтарымыз осы. Эфир тізгінде Ерболат Мұхамеджан. Назарларыңызда GG Talk саяси әлеуметтік ток-шоуы. Ереке, ассалаумағалейкум. Бүгін қандай тақырып?